Қайырлы кеш, қадірменді. Қайырлы кеш, қадірменді теледидар көрермендері. Бүгін күн дүйсенбі. Аптаның алғашқы күнінде өздеріңіз білесіздер. Бізде тікелей эфирде дәрігер кеңес хабары. Сондықтан біз бүгінгі хабарымыздың тікелей эфирде өтетіндігін естеріңізге саламыз. Біздің сіздердің экрандарыңызда тікелей эфирдің номер телефондары жазылған. Сұрақтарыңызды қойып, тікелей дәрігер келген қонақтан өздеріңізге қажетті сұрақтарыңыз болса, жауап алуларыңызға болады. Естеріңізге саламыз, біздің телефонымыз 40 17 27. Ал енді бүгінгі біздің студиямыздың қонағымен сіздер жақынырақ таныстырып өтейін. Алматы облыстық СПИД орталығының дәрігер-эпидемиологы Карипханова Айжан Айтқалиқызы. Айжан Айтқалиқызы, қош келдіңіз біздің студиямызға. Өзіңіз білесіз, біздің хабарымыз тікелей эфирде өтеді. Дәрігер кеңесі болғандықтан біз сізден, біздің көрермендеріміз әрине көбінесе дәрігерлік кеңес күтеді. Сондықтан енді бүгін біз СПИД жайында айтамыз, осы тақырыпта әңгіме қозғаймыз. Адамның иммунитет тапшылығының вирусы халық арасында ВИЧ деген атауменен кеңінен танымал екенін білеміз. Ал осы аурудың асқынған түрі ол жұқтырған иммунитет тапшылығының синдромы, яғни СПИД деп аталады. Айжан Айтқалиқызы, өзіңіз көп жылдардан бері осы салада жұмыс жасап жүрсіз. Сондықтан біздің Алматы облысында осы аурумен ауырғандардың жағдайы қандай, жалпы ахуал қандай Алматы облысында? Сіздер тікелей осы СПИД орталығы болғаннан кейін өздеріңіздің ұжымдарыңызбен осы профилактикалық алдын алу шараларымен жұмыс жасап жатырсыздар ғой. Қазіргі біздің ахуал туралы айтып өтсеңіз. Өйткені осы өткен жетте ғана сіздер апталық өткіздіңіздер. Бұрындары жыл сайын айлық болып өтетін мынау 1 желтоқсан осы СПИД ауруымен дүниежүзілік күрес күні ғой. Соған байланысты енді сіздер апталықты аяқтаған екенсіздер, қорытындысы қалай? Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. ВИЧ ауруы, немесе жаңа сіз айтып өткендей, бәрімізге үйреншікті болған СПИД, орысша атауы, қазақша ВИЧ дейміз, жұқтырылған иммун тапшылығы. Бұл инфекция, бұл аурудың басқы стадиялары АИТВ вирусын жұқтырғаннан кейін басталады. Яғни адам иммун тапшылығының вирусы ден сау адамның қанына түскеннен кейін бұл ауру дами бастайды. Даму стадиясы 4 стадияға бөлінеді. Алғашқы 3 стадиясында адам АИТВ жұқтырушы деп аталады. Соңғы стадияда ВИЧ ауру немесе СПИД ауру деген диагноз қойылады. ВИЧ пен күрес бүкіл дүние жүзінде 1988 жылдан бері осы бүкіл дүние жүзі 1 желтоқсанды дүниежүзілік ВИЧ-ке қарсы күрес күні деп атап өтіп келе жатыр. Осы орайда айтатынымыз, әр жыл сайын айлық өтетін қараша айында. Бұл айлық кезінде біз білім мекемелерінде оқушылармен, жоғарғы оқу орта және орта мамандырылған оқу орындарының оқушыларымен, студенттермен алдын алу шараларын жүргізетінбіз. Бизнестік құрамдарда және де медициналық ұйымдарда, сонымен қатар бүкіл халық арасында алдын алу шараларын жүргізетінбіз. Биыл мына пандемияға байланысты бұл айлық емес, апталық болып өтті. Өткен аптада жоспарланған жоспар бойынша апталық өткіздік. Биылғы жылы жыл сайын бұл іс-шараларға девиз беріледі, ұран беріледі. Биылғы жылдың ұраны жаһандық ынтымақтастық, жалпы жауапкершілік деп аталады. Яғни бұл ауруға қарсы бәріміз бірге қосылып, бірге қарсы тұрмасақ, бұл ауруды адамзат жеңуі мүмкін емес деген сөз. Айжан,
айтқалықызды сіздің сөзіңізді білейін. Бұл түсінікті, әрине айлық өткіледі, ол сіздердің тікелей жұмыстарыңыз. Біздің көрермендерімізге жалпы бұл СПИД ауруы несіме қорқынышты? Және біздің, мен сізге жаңа айттым ғой, Алматы облысында қандай жағдай, қанша адам тіркелген, оның ішінде өлім жітім бар ма, оның жасыратыны жоқ. Адам ауруын жасырған өледі дейді. Сондықтан қазіргі біздегі бар жағдайды анық қанша адам тұрғанын дәлірек сол туралы айтып өтсеңіз. Жыл сайын Алматы облысы бойынша ғана 300-ге жуық адамнан АИТВ инфекциясы анықталады. Бұл ВИЧ. Бұл ВИЧ. Тексеру ВИЧ-ке тексерілу болады. СПИД-ке емес, ВИЧ-ке тексерілу деген дұрыс. Биыл пандемияға байланысты, өздеріңіз білесіздер, тексерулер күрт төмендеп кетті. Соған қарамастан, биылғы жылы Алматы облысында 219 жағдай тіркелді. Бұл әрине былтырғы 2019 жылдың 10 айына, 10 аймен салыстырғанда 64 жағдайға аз. Бірақ та бұл нақты, қазіргі нақты жағдайды сипаттамайды. Өйткені ертең бір ай, екі айдан кейін біз қалай болатынын білмейміз. Оның ішінде 6 балада ВИЧ инфекция анықталған. Кішкентай нәрестелерді ма жоқ әлде? Оның үшеуі кішкене нәресте, үшеуі кейінректе анықталған 14 жасқа дейінгі балалар. Былтырғы жылда солай болды. Сонда балалар қайдан жұқтыруы мүмкін? Ата-анасынан жұқтыруы мүмкін бе? Бұл инфекция өзі ұшақ жолмен жұғады. Қан арқылы, екінші жыныстық қатынас арқылы және вертикалды жол дейміз, ол анасынан баласына жұғатын жол. Көпшілік жағдайда, осыған дейінгі уақыттарда көпшілік жағдайда анадан балаға жүктілік кезінде немесе босану кезінде немесе туғаннан кейін баланы ана сүтімен тамақтандырған кезде жұқып отырған. Бұл аурудың қауіптігі сол, бұл өте жай дамитын ауру, ретроинфекция деп аталады. Ұзақ жылдар бойы жұқтырған адам өзінің ауру екенін жұқтырғанын білмеуі мүмкін. Егер де ол бір басқа да бір жағдайлармен бұл қанын осы инфекцияға тексермесе. Сондықтан жаңағы жүкті әйелдер және де немесе серологиялық терезе уақыты болады. Ол 2-7-ден 6 айға дейін кейбір адамдарда, иммунитеті мықты адамдарда ұзағырақ болуы мүмкін. Адам бұл ауруды жұқтырса да қан арқылы зертханаға өткізсе де анықталмауы мүмкін. Себебі антиденелердің саны жеткіліксіз, тест системалар оны көрсете алмайды. Балаларға көбінесе осындай жағдайда жұғады. Аналар арқылы. Ана арқылы. Жүкті, жүктілік кезінде, немесе босанғаннан кейін ана сүтімен, көбінесе ана сүтімен. Немесе қазіргі таңда көп жағдайда аналар тексерілмеген. Жүктілік кезінде кез келген әйел адам екі рет осы АИТВ инфекциясына тексерілу керек. Бірақ та бізде АИТВ инфекциясына ғана тексерілу емес, диспансерлік есепке тұрмаған жүкті әйелдер босануға әйелдер үйіне түсіп жатады. Сондай жағдайда анықталуы мүмкін. Бұл осындай жағдайларда әрине бұл жерде балаға жұқтыру баланы дүниеге келетін аналардың жауапкершілігі, саналылығы, білімділігі, өзінің өміріне ғана емес, баланың өміріне, болашақ жанұясына деген жауапкершіліктің аздығынан болып жатады. Балалар бұндай айтып жұқтырған әйел адамдар жүкті болып денсау баланың да дүниеге келуіне болады. Ол үшін дер кезінде дәрі қабылдау. Антиретровирусная терапия дейміз. Біздің дәрілердің аты осылай аталады. Осындай дәрілерді жүкті әйелде айтып инфекциясы анықталса, біздің дәрігерлер бірден тағайындайды. Ал енді сіз айтыңызшы, ВИЧ жаңағы жұқпасын жұқтырды делік. Осы кезде ол СПИД ауруына дейін мысалы асқындырмай тұрып, егер емделсе, дер кезінде тауып, емделуге мүмкіндігі болады ма? Оны қай жерде емделуге болады? Ауруханаларда жоқ әлде жасырын түрде істердің орталықтарға келу керек пе? Қазіргі таңда жасырын түрде тексерілу де жоқ. Бұрын анонимно тексеріліп, білгісі келген адам біліп, ары қарай өзінің статусын ашатын, ашпайтын өзі білетін. Қазіргі таңда соңғы міне 3 жылдан бері ондай жасырын тексеруді тоқтаттық. Себебі
кез келген адам бұл инфекцияны жұқтырған жағдайда есепке алыну керек, ем қабылдау керек, өмірін ұзарту керек, бақытты болу керек, бала сүйіп, немесе бар балаларын өсіріп жеткізуге мүмкіндік алу керек. Сондықтан дәрігерлермен бірге жалғастыру керек өмірін, ешқайда жасырынбай, кел деген уақытта келіп, жылына 4 рет келіп, осы жүктемені, вирустың жүктемесін анықтап, иммундық клеткалардың қанша екенін анықтап. Дәл қазір сіздерге емделіп келіп жүрген адамдар бар ма? Мысалы, қаладан? Бұл аурудың басқа аурулардан ерекшелігі, бұл инфекцияны жұқтырған адам жазылмайды. Дәрілер бар, жаңағы айтқан антиретровирустық. Тіпті вич жұқпасын жұқтырған адамдар спидке жетпейді, бәрібір нетпей ма, емделмей ма сонда? Емделеді. Бірінші күннен, анықтаған күннен бастап, дәрі-дәрмек тағайындалады. Оны ішкен адам бастап, дәріні бастап ішкеннен кейін тоқтатпау керек. Бір уақытта... Қанша уақытқа созылады мерзіміз, емделу мерзімі? Емделу мерзімі өмір бойы. Адам 10 жыл өмір сүрсе, 10 жыл, 50 жыл өмір сүрсе, 50 жыл ішу керек ол дәріні. Егер тоқтатқан жағдайда, егер ол дәріні тоқтатып, үзіліс жасайтын болса, ол адамның жағдайы күрт төмендеп кетеді. Себебі дәрінің көмегімен вирустың санын өсірмей тұрған, ұстап тұрған дәрілердің көмегі тоқтап қалған кезде, тоқтағаннан кейін вирус тез көбейетті, адамның өзінің иммундық жүйесі онымен күресе алмай қалады. Содан кейін, үзілістен кейін ол дәрі ішуді қайтадан жалғастырса да, бірінші жолғыдай эффект болмайды. Ал енді сіз айтыңызшы, бұл СПИД ауруының қоздырғышы не? СПИДтің қоздырғысы вирус. Вирус. Вирус өте қазіргі жағдаймен салыстырып айтқанда өте ақылды вирус. Ол кез келген жағдайда түрленіп отыратын, сондықтан бұл ауруға дәрі-дәрмектің немесе вакцинаның ойлап табу қиын болып тұрғанда осыдан шығар. Вирус сырт далада, мысалы, немесе кез келген бұйымдарда өздігінен ұзақ өмір сүре алмайды. Ол вирус өсіп, өніп, жетілу үшін адамның қаны керек. Сондықтан бұл адамда ғана болатын вирус. Адамдар ғана ауырады. Қан арқылы. Адамның қаны ең көп вирустың ортасы болып саналады. Ол сол қан арқылы дені сау адамның қанына түскен жағдайда бұл вирус жұғып. Бұл жерде әсер етпейді. Егер адамның дені саулығы, иммунитеті жоғары болып жатты, оған қарамайды, е? Жоғары. Тікелей қанға түссе болды. Қанға түскенмен адамның иммунитетіне де байланысты. Егер де адамның иммунитеті мықты болса, оның созылмалы аурулары болмаса, немесе басқа да жұқпалы аурулар, жаңағы вирустық гепатиттер болмаса, туберкулез болмаса, басқа да... Созылмалы аурулар болмаса. Созылмалы кез келген ауру болмаса, иммунитеті мықты адам болса, оның өз иммунитеті біраз уақыт күреседі ол аурумен. Бірақ бұл вирус жаңағы иммундық клеткаларды жойып жей бастайды. Бұрындары біз естуші едік осы кішкентай кезімізден, осы көзіміз ашқалы, СПИД бұл қатерлі ауру. 20-шы ғасырдың қасіреті деп айттық. 20-шы ғасырдың обасы деп те айттық. Дәл қазір менің естуімше, тек қана біз бұрын айтамыз нашақорлар, мысалы, көбінесе ине арқылы жұқтырады, немесе сондай әгі кездейсоқ жыныстық қатынасқа түскендердің арасында жиі осы ауруға шалдығады деп. Ал енді қазір соңғы кезде, мысалы, оқыған, білімді, мысалы, байғарап отырсаңыз, әлеуметтік жағдайы бар адамдардың арасында осындай вич жұқпасын жұқтырғандар кездесіп жатыр дейді. Сол рас па? Иә. Қазіргі таңда вич ауруын жұқпасын жұқтырған адамдар ортасы әртүрлі. Жаңағы айтып өткен 20-шы ғасырдың обасы деген ол кішкене шындыққа жанаспайды. Себебі оба мен вич ауруының жұғу жолдары әртүрлі, және даму кезеңдері де әртүрлі, уақыты әртүрлі. Ал адам жұқтырған, осы вичті жұқтырған адам, ол бірінші жұқтырған күннен бастап өте қауіпті өзінің серігіне,
жолдасына, отбасына, әйел адам болса, болашақ балаларына қауіпті. Қауіп төндіреді. Неге қауіпті? Себебі бұл ауруды қанша дәрі-дәрмек болса да, әлі күнге дейін біз жеңе алмай жатырмыз. Толық емдеп шығара алмай жатырмыз. Сіздің сөзіңізді бөлейін. Нақты белгілерін айта аласыз ба? Мысалы, біздің кейбір көрермендеріміз үшін бұл қажет деп ойлаймын. Өйткені біз мысалы білеміз, COVID ауруының белгілері мынандай, мысалы, гриппен ауырған мынандай деген сияқты. Сондықтан СПИД ауруымен ауырған адамдардың қандай белгілер болады? Бұл ВИЧ ауруының ерекшелігі сол, бұнда жаңағы синдром деп приобретенного деген жұқтырғаннан кейін адам бірден өзінің осы инфекцияны жұқтырғанын білмейді. Себебі бұның ең алғашқы белгілері жай біз әлгі суық деген сияқты. ОРВИ грипп дейміз, сол ауруларға да келеді. Дене қызуының көтерілуі, әлсіздік, жөтел, әртүрлі. Бірақ та ол біраз уақыттан кейін емдемесе де өздігінен өтіп кетеді, жазылып кетеді адам. Егер де адам өзі бұл инфекция туралы хабардар болмаса, сондай ақпарат білмесе, дұрыс ақпарат білмесе, және сол өзінің қауіп жағдайда болған түсінбесе, ол ВИЧ-ті жұқтырған жұқтырмаған ойламайды. Бұл инфекция ешқандай жас талғамайды. Ешқандай адамның оқыған, оқымаған, білімді, білімсіз, әйел, еркек, жас, кәрі таңдамайды. Біздің диспансерлік есепте тұратын адамдардың ішінде жоғары оқу оқыған, оқу бітірген адамдар да бар. Сондай лауазымды жұмыстар қызметте істейтін адамдар да бар. Үйде отырған әйел адамдар бар. Немесе пенсия жасы, зейнеткерлер де бар. Әуелі зейнеткер отбасылар да бар. Оның бәрі адамдардың дер кезінде осы инфекцияға тексерілмегені, ол инфекцияны ұзақ анықтамай, дәрігерге қаралмай, өз беттерінше жаңағындай әртүрлі белгілерді емдеп жүреді. Жалпы, мен сіздің айтқан сөзіңізден ұққаным, бұл аурудан қорықпай, дер кезінде СПИД ауруына, жұқпасына тексеруден өткізіп тұру керек. Жылына қанша уақыт? Жылына бір рет кез келген адам осы жұқпаға тексеріліп тұрса, артық болмайды. Себебі қазір ВИЧ-ке тексерілу тегін. Ол үшін қайда келу керек? Кез келген емханаға келіп, кез келген медициналық орталыққа келіп, бұл инфекцияға тексерілуге болады. Бұрынғыдай есірткі қабылдайтындар ғана, немесе секс қызметкерлер ғана ауырып жатқан жоқ. Қазіргі таңда қайдан жұқтырған, немесе өмірінде бір кездейсоқ жыныстық қатынас болған, оны кейінде ұмытып кеткен адамдар қайдан шыққанын білмей жатқанда бар. Әрине, біз... Бұл вирусты ауру. Вирусты. Вирусты арқылы вирус жұқтырады, вирустан дамитын ауру. Ал енді сіз дәрігер ретінде біздің эфирдегі уақытымыз аз қалды деп жатыр маған хабарласып. Сіз дәрігер ретінде қандай кеңес айтасыз? Осы ауру туралы енді тікелей сіз эпидемиолог дәрігерсіз ғой. Қысқаша өзіңіздің ойыңызды айтыңызшы, дәрігерлік кеңес рет беріңізші. Не істеу керек? Бұл аурудан ең бірінші біз сақтану үшін өзіміздің білімдігімізді арттыруымыз керек. Қазіргі таңда интернеттің дамып тұрған, сондай технологиялардың дамып тұрған заманында бұл ауруды білмеу, естімеу ұят болады. Сондықтан дұрыс ақпарат алып, оны тек қана өзіміз біз ғана біліп қоймай, өзіміздің балаларымызға, туған туысымызға, жан жақын адамымызға айтып, дұрыс ақпаратты жеткізгеніміз дұрыс. Бұл аурудан тексеріліп, одан кейін ертең ол анықталса, мені анау білет, көршім білет, туысым біліп қояды деп, ұят болады деп жасыруға болмайды. Ауруын жасырған өлет деп қазақ босқа айтпаған ғой. Сондықтан бұл аурумен өмір сүруге болады, жұмыс істеуге болады, бала сүюге болады. Кез келген алға қойған жоспарды орындап, мақсатқа жетуге болады. Сондықтан кез келген жағдайда егер адам өзінің жағдайын, өзінің өмірінде осындай қауіпті жағдай болған байымдаса, біздің орталыққа келіп те тексерілуге болады. Соңғы сұрақ.
қайтыс болғандар саны көп па осы ауруда? Қанша жылға дейін өмір сүруге болады? 31 қазанға дейін біздің облыс бойынша 3300 адам, 300-ден артық адамда осы АИТВ инфекциясы анықталған. 3300? 3300-ден артық адамда. 3300-500 адам. Сол 31 қазанға дейін 1000-нан аса адам бұл дүниеден өткен. Жас аралығы әртүрлі. Кез келген адам, ВИЧ-ті жұқтырған адам СПИД стадиясына жетпейді. Кейбіреу басқа бір жағдаймен қайтыс болып жатады. ДТП дейміз, басқа аурулар бар, басқа да әртүрлі жағдайлардан қайтыс болып жатады. Ал СПИД стадиясына жетіп, осы СПИД ауруынан қайтыс болғандар саны әрине аз. Қазіргі таңда дәрі-дәрмекті жақсы қабылдаудың нәтижесінде біз кез келген ВИЧ-ті жұқтырған адамның өмірін жақсарта аламыз, оған жақсы жарқын өмір сүруге көмектесе аламыз. Сондықтан кез келген уақытта сіздерге келіп, тіпті бойында осы анықталып жатса жұқпаны, сіздерден кеңес алуға болады. Кеңес алуға, есепке тұрып, ем қабылдауға, өмір бойы өзінің жағдайын тексеріп, көмек алып отыруға болады. Толық мекенжайларыңыз айтып өтіңізші? Біздің мекенжайымыз Алматы облыстық ЖИЦ-ке қарсы күрес орталығы деп аталады. Қазір сіздер қай жерде орналасыз? Талдықорғанда Медеу көшесі 3-ші мекеме. Бұрынғы кардиоцентр орталығы. Бұрынғы кардиоцентр болған, темірбетонға қарама қарсы орналасқан 3 этажды орталық. Қанша адам жұмыс жасайсыздар? Бұл жерде біз 30 шақты адам жұмыс жасаймыз. Оның дәрігер, барлық жабдықталған медициналық түгел дәрі-дәрмек бәрі бар дейсіз. Дәрі-дәрмек бар. Оны мемлекет тарапынан тегін, ол дәрілер аптекада сатылмайды. Мемлекет кез келген АИТВ-ын жұқтырған адамды осы дәрілермен қамтамасыз етіп, үзбей қабылдауына жағдай жасаған. Жақсы, Айжан Айтқалиқызы, сізге көп рахмет. Бүгін кешкілік тікелей эфирге келіп, өзіңіздің жаңағы ойыңызда жүрген сұрақтармен, жалпы толық СПИД орталығының жұмыс жайлы мағлұмат бердіңіз. Сіздердің жұмыстарыңызға табыс тілейміз. 1 желтоқсанда күрес күнін енді сіздер болып, бәріміз болып атап өтетін шығармыз енді. Жақсы, эфирде келесі кездескенше деп қоштасайын. Ал енді біздің көрермендеріміз, біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Бүгін біздің студияның қонағы болған Алматы облыстық СПИД орталығының эпидемиолог дәрігері Айжан Айтқалиқызы. Біз сіздермен келесі аптада кездескенше деп қоштасайық. Сау болыңыздар.